Рауан Қабидолдин. Муза. О муза, нәп-нәзік менің бөлшегім, әлемді сенің қасиетін мен өлшедім. Жап-жарық болып кетті әне менің айналам. Ол сенсің муза, жарқ еткен нұрын ол сенің. Билеші еркем, кеудеме жалын от таста, сен мендік әуен, менде ондай әуен жоқ босқа. Ернінен сенің сүйгізіп тұрып тоқтатсын тәңірім менің, жүректі бір күн тоқтатса. Билей бер күнім, мен зем боп қарап тұрайын, еген жүрек есін білсін лайым. Мен ақын қылып жаратпас едау егерде, муза ғып сені жаратпай қойса құдайым. Әр басқан ізін, ар басқан жырым ғой менің, жыр жаздым сосын сенің тілінде сөйледім. Астан кестені шыққан жалғанда елжіреп, желбіреп тұрсын осылай әппақ көйлегін. Бейлей түс тағы, бейлей түс менің арайым, әлемді сенің көз жанарын мен қарайын. О жарық сәуле, музамды берші өзіме, мен саған мына әлемді бере салайын. Рауан Қабидолдин. Кенепке бояу болып сынып кеткен. Майлы бояу кенепке тамдыдағы, қайнап кетті өткенім бал бұлағы. Анау тұста ақ боз үй алты бақан, мынау тұста көп дауыс жаңғырады. Омар тасы секілді баларанын, азан қазан шөктірген қара нарын. Айхой шіркін қоянды жәрменкесі, көзім жеткен жерінді араладым. Сүңгеймін деп күйелі жыр еліне, бояу жағып алыппын жүрегіме. Ақ жаулықты ана отыр ақыл айтып, құс қондырып дана отыр білегіне. Ат үстінен аңғарған аласаны, анау көктем қайтеді қара шәні. Үзеңгіге табанын тіреп тұрып, шіренгені шіркіндің жарасады. Нұр шағылған оқалы түймесіне, көрмесіне қоймайтын сүймесіне. Қандай ару келдекен ән салдырып, тамсандырып ал қызыл күймесіне. Ұлдары қарағайдай тіптік екен, қыздары құмырыз қабел жіптік екен. Қоянды қоян қолтық өскен елге, ежелден еңселі төр құтты мекен. Сол мекен есіменіп көзілмедім, сурет боп шықса ғой бұл сөзім менің. Кенепке бояу болып сіңіп кеткен, қоянды емес өзім бедім. Адасқан шағала. Жаным-ау, қайдан жүрсің ақ шағала? Келсең кел, бұл өлкені жат санама. От суы мол осынау байтақ алқап, сая болған батырға, патшаға да. Қылша мойын, жаным-ау, қылыш қанат, қимай мені келдің бе туыс санап. Ақ ниетпен келдің ғой қалайдағы, шашсам бекен күн нұрын уыс табап. Айдыным жоқ төсін мен шимайлаған, аялайды әлдилеп мидай далам. Толқынға қонақтаған ерке тотай, толқынсыз қара суға қимай барам. Кім екен саған еткен зорлық қысым, адасқан Атыраудан зарлық пысын. Көлшігім бұлақтарым бәр саған, адасқан отанынан зарлық құсым. Қонбасынды білемін қырбасына, толқынын жоқ жанынмен сырласуға. Бәрде табылар-ау бұл өмірден, тек отанын жетпесті бір басына. Мұқағали Мақатаев. Аққулар ұйықтағанда. Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жылғада жоқ даламен жалғасуға. Таста тұнған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә. Қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қанша адам.
қанша шырша өсті екен, құлады екен. Жетім көлге қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай-салада. Қанатынан үзіліп ән самалы, қаншама қу кетті екен аңсаған ән, ортаймаған жетім көл толмағанда. Болған өмір ұқсайды болмағанға, сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбаған ба. Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға, шірегейлер айдының қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда. Беу дүние-ай аққулар оралғанда, айдың көлдің езі жол алғанда, жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау теңселген қара орманда. Таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап танатарда. Сүйінші бер дегендей бір толықсып, сыбырлайтын жетім көл алатауға, тына қалып бұлбұл да жаға талда, қарай тұғын айдынға, ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда, тірілетін таудағы бар тіршілік қанатынан аққудың оянған ба. Көмейінде тәттіні былай қалып, жаға талда жас бұлбұл тұр ойланып, жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып. Сондай тұғын аққулар, сондай тұғын, асығыстық оларда болмай тұғын. Қомағай көк құтандар секілденіп, жалп беріп жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын аққулар, сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Әлдилеп ақ төсінде бермей тыным, ақ айдын, ақ мүсінін чермей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша, суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Суымен сыр қарттарын емдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барды қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңғарған жұрт, аққуын айдын көлдің налытпастан. Дәстүрін аттамаған анық басқан, сондай бір дәстүр барды жарық шашқан. Бір ұрпақ бір ұрпаққа алып қашқан, қайсы бір қиын қыстау күндерде бір шойырылтып түссе дағы қайғын белге, алансыз аққуымды атпасын деп, жатқада дастарханды жайдым төрге, аққулар ұйықтағанда айдын көлде. Оралмады аққулар осы маңға, жылдар өтті байғұстар шошыған ба, жетім көл жетімсіреп қала берді. Арман-ай аққуымен қосылар ма? Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған, таң күзетіп ана отыр қос жанары, шарасыздан шаршаған жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауын анау шымылдық салбыраған, биік барып жаралған жер бетінен, сол баярғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген, жер бетінде тыныштық көл бетінде, қауышыпты қара орман көлде түнде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ана отыр күйін бағып, қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар, миың қарып барады, миың қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүние арман бар ма, ара кідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға. Аққулар аңыз көп қой олар жайлы, көзімен көргеніндей бола алмайды, тек қана тыныштықта ұйықтайды олар, шошыса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетім көл жоғалмапты, ортайымапты немесе толалмапты, жағалауын жауыпты жасыл жалбыз қасиетті аққулар оралмапты.